Аймақ жаңалықтарына кезек береміз. Биылғы жылдың соңғы 4 айында Абай облыстық бақылау басқармасы еңбек заңнамасы шеңберінде 191 заң бұзушылықты анықтады. Басқарма тарапынан салынған айыппұлдардың жалпы сомасы 13 миллион теңгеден асады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Абай облысының бақылау басқармасы сәулет қала құрылысы және құрылыс қызметі саласында мемлекеттік бақылау мен қадағалауды жүзеге асыруда. Шағын кәсіпкерлік субъектілеріне тексеру жүргізуге арнайы мораторий қолданылады. Осыған байланысты келіп түскен өтініштер бойынша тексеру жұмыстары жоспардан тыс жүргізіледі. Мәселен, өткен жылдың 4 айы мен күні бүгінге дейін басқарма жеке және заңды тұлғалардың мемлекеттік және құқық қорғау органдарының 397 өтінішін қабылдаған. Оның 218-і сәулет құрылыс бақылау мәселелеріне қатысты. Аталған сала бойынша 46 жоспардан тыс тексеру жүргізілді. Оның шеңберінде 32 субъект әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Как показал анализ, в большинстве случаев субъектами строительства... Сараптама көрсеткенде заң бұзушылықтар көп жағдайда құрылыс субъектілердің салалық заңнаманы білмеуіне, мекемелердің жобалық құжаттарды сапасыз әзірлеуіне, мердігерлердің құрылыс жұмыстарын сапасыз орындауына байланысты орын алады. Нәтижесінде құрылыс саласындағы мемлекеттік нормативтер мен заңнамалар бұзылады. Жалпы сомасы 23 миллион теңгеден астам 68 әкімшілік іс қозғалды. Оның 32-сі әкімшілік сотқа шешім қабылдау үшін жіберілген. Тексеру шараларының қорытындысы бойынша 24 жұмыс беруші әкімшілік жауапкершілікке тартылып, оның 21-і жалпы сомасы 3 миллион теңгені құрайтын әкімшілік айыппұл төлесе 3 жұмыс беруші ескерту алды. Басқарма салған айыппұлдар сомасы 13,2 миллион теңгені құрады. Также данные факты стали возможными, что не на должном уровне. Сондай-ақ бұл фактілер қалалық және аудандық сәулет құрылысы органдарының салынып жатқан объектілер мен кешендердің құрылысына мониторингін тиісті деңгейде жүргізмеуіне алып келеді. Құрылыс саласына қатысушылардың құрылыс салуды ұйымдастыру және рұқсат беру рәсімдерінен өту қағидалардың талаптарын сақтауына уақытылы бақылау жүргізілмейді. Бұл қала тұрғындарының шағымдарына алып келеді. Облыстың қоғамдық саяси дамуына кері әсерін тигізетін өзекті мәселелерді әлеуметтік серіктестік, әлеуметтік және еңбек қарым-қатынастарын реттеу жөніндегі облыстық үш жақты комиссия тұрақты түрде қарайды. Оның ішінде кәсіпорындардың жұмысшыларға жалақыны уақытында төлемеу мәселелері де бар. Осыған байланысты өңірлік үш жақты комиссияның отырысында қаралған және еңбек инспекторларының тарапынан жұмыс берушілермен жүргізілген түсіндірме жұмыстарынан кейін жұмысшыларға 93 миллион теңге төленді, яғни 305 жұмысшының құқығы қорғалды. Жылзай Мұратқызы, Расул Дүйсенбеков, Елжан Мұғызымов, Семей телеарнасы.